Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Эфирде Асар әлеуметтік қайырымдылық жобасы. Көктемнің алғашқы күні 1 наурыз қазақстандықтар алғыс айту күнін атап өтті. Аталмыш мереке күнтізбеде осыдан 2 жыл бұрын ғана пайда болғанымен, бір-бірімізге алғыс айтуға тамаша себеп. Көкшетау қаласында да өзгенің өзекті мәселесіне немқұрайлы қарамайтын жандарға алғыс айтылды. Олардың барлығы Алтын жүрек Көкше құрмет белгісімен марапатталды. Осымен 5-ші жыл қатарынан біз біргеміз, Мы вместе қайырымдылық қоры, мейірімділік форумын ұйымдастырып келеді. Марапат алғандардың қатарында кәсіпкерлер, ірі компаниялар мен қолдауға мұқтаж адамдарға көмек көрсету үшін күш-жігері мен қаражатын аямайтын қарапайым азаматтар да бар. Біздің Асар әлеуметтік қайырымдылық жобамыз мұндай іс-шараны назардан тыс қалдырмады. Аймақта қайырымдылық істің өсіп өркендеп, ізгі адамдардың қатары толып жатқаны қуантады. Он беске жуық жүлдегер. Мейірімді жандар бұл кештің қаһармандары. Алтын жүрек Көкше қайырымдылық пен мейірімділіктің символын айналды. Бұл белгінің әрбір жүлдегері қайырымдылық ісінің қанат жаюына өз үлесін қосып келеді. Бұл белгі тарихқа жаңа есімдерді. Әсіресе, қайырымдылық ісімен ешкімге жария етпей айналысатын адамдардың есімін жазуға мүмкіндік береді. Күшпіз, және ең бастысы қатысу. Дана халқымыз бірлік болса тірлік болады дейді. Бүгінде қайырымдылық форумы 4000-ға жуық ақмолалықтың басын біріктірді. Бұл жерге кезекті рахмет сөзіне лайық жандар жиналған. Олар алғыс айтуға тұрарлық азаматтар. Себебі бірі мүгедек жандардан теріс айналмаса, енді бірі ауыр сырқатты балаларға қамқорлық көрсетіп, тағы бірі білім алуға қолдау танытқан. У нас ежегодно проходит форум доброты «Алтын жүрек». На этот форум доброты приглашаются все наши спонсоры, те, кто помогает нашим деткам, у кого бывают проблемы со здоровьем в течение всего года. Ну, по нашему городу, как вы видели, очень часто стоят ящики помощи, туда, куда неравнодушные люди могут положить все свои, ну, как сказать, желаемые денежки. Приглашаем вас всех быть здоровыми, счастливыми и приносить счастье и здоровье и радость окружающим. Қорыта айтқанда, бұл қайырымдылық мерекесі жай ғана мейрам емес. Бұл аяқ қолы сау жандарға, айналамызда біздің көмек пен қолдауды қажет ететін адамдардың тұратын жайында ескерту сынды. Олар әлсіз емес, қайта керісінше, қиындықпен күресуге дайын, алға ұмтылған батыл жандар. Не все люди одинаковые, как наши пальцы на руках. Люди разные, кто-то достатки живет, кто-то недостатки живет. Когда мы вместе,
и дело сделать легче. А по-русски сказать еще, один в поле не воин. Когда мы все соберемся вместе, и вот которые нуждаются, тем уже будет как-то помощь, понимаете, помощь. Вот. А один, сколько он сделает, сколько мы сами сможем сделать. Поэтому мы помогаем, и не только в этот день помогаем, мы помогаем в любой день. Бүгінде көптеген көкшетаулықтардың арқасында бұл адамдарға қиын сәтте демеу болғаны қуантады. Көмекке кәсіпкер де қарапайым тұрғын да келуге дайын. Олар өз мүддесін сырып қойып, өзгені бақытты етуге ұмтылып, өзі де содан бақытқа кенелетіндігінің айқын дәлелі. Осындай жандардың арқасында кішкентай Жанель обырды жеңді. Көкшетаулық батыл қыздың басынан өткерген оқиғасы көптеген адамдарға жігер сыйлап үлгерді. Қайырымдылық форумына үнемі қолдап, көмек көрсетіліп жүрген отбасылар да шақырылды. Мерекелік кештің қонақтары ғажайып пен қуанышта серге бөлену үшін жиналды. Айнала қуанышты күлкі мен шаттыққа толы. Ешқандай мереке тәтті шай мен естелік сыйлықсыз өтпейтіні белгілі. Форум қарсаңында балаларға арналған «Добро в нашем мире» атты суреттер байқауы ұйымдастырылды. Сыйлық ретінде балаларға Бурабай курортына жолдама мен сыйлықтар берілді. Мерекелік көңілгейді еріктілер қуана қолдады. Олардың қатарында Көкшетау техникалық институтының курсанттары, кадет сыныптарының оқушылары, қаламыздың шығармашылық ұжымдары бар. Олар аталмыш іс-шараны жарқын әрі таңғаларлықтай өткізді. Осылайша ойын-сауық бағдарламасы ойдағыдай өтті. Адамдар басқаларға көмектесу үшін бірігуді үйренді. Алтын жүрек Көкшенің қоғамдық марапат екендігі қуантарлық жайт. Және бүгінгі таңда қоғам кең жүректі. Адамдарға қызмет ету, өмірлік қағидаттарының бірі болып табылатын адамдарды құрметтейді. Себебі қайырымдылық жай ғана ерікті, өдеусіз көмек қана емес. Адамдарды біріктіріп, оларды жақсы ете алғандықтан ол әлдеқайда терең мағынаға ие. Ол көмектесу жүрегінде иманы бар, мейірімі бар, әрбір адамның парызы деп ойлаймын. Сол үшін де біздің осы форума келіп отырған бүкіл халыққа, көмектесіп отырған бүкіл асыл жандарға біз шексіз алғысымызды айтамыз. Бұл деген инвалид баланың бір күн келіп осы жерге күліп кеткені өз бір ғанибет емес па? Солардың мейірімінен, солардың жүзінен күлкі көрсек, солардың мейірімінен сондай бір қуаныш көрсек, біз қуанамыз. Оған әрбір адам баласы қуану керек деп ойлаймын.
Бүгінгі кездесуден барлық қатысушылар жағымды әсер алды. Өйткені форумның басты міндеті жыл бойы қайырымдылық ісіне белсенді түрде көмектескен жандарға алғыс айту болды. Алтын жүрек көкше белгісі көптеген қайырымдылықпен айналысып жүрген жандардың жарнамалауға қарсылығына қарамастан көпшіліктен таландыра түсті. Біз біргеміз қорының үйлестірушілері қала бойынша қайырымдылық жәшіктерін орналастырды. Оларды қазір кружка деп те, кэш бокс деп те атайды. Қалай аталса да оның түп мақсаты бір, яғни жақсы істерге ақша жинау. Жиналған қаражат емделуге мұқтаж адамдарға көмектесуге жіберіледі. Алтын жүрек көкше белгісі адамдарға жақсы істердің бекерге жасалмағанының белгісі ретінде қажет. Алтын жүрек адамдардың алтын жүрекпен толмайтынын, бұл атаққа ие болу үшін оған лайық болу керектігін еске салады. Халық өз батырларын тани бастады. Мысалдарды көріп, оларға ұқсап бағуға тырысуда. Бұл ортадан қарапайым адамдарды, жомарт жандарды, жоғары лауазымды шенеуніктерді, студенттер мен курсанттарды, полиция қызметкерлері мен әр өнердің еңбеккерлерін кездестіруге болады. Қайырымдылық ең алдымен адамдарды теңестіреді. Өйткені жақсылықтың ешқандай мәртебесі болмайды. Сіздермен болған Асар әлеуметтік қайырымдылық жобасы. Жақсылық жасаңыздар. Бізбен бірге жақсылық жасауға асығыңыздар.